Біреу 90 жыл немесе 100 жыл өмір сүрдік дейдік. Бірақ сол 90-100 жылдың ішіндегі сүрген өмірінде жақсылықта болған, жамандықта болған, қайғыда, мұңда болған, қуаныш пен шаттықта болған. Бірақ ол 100-ақ жылда. Мәңгіліктің қасында ол жай ғана бір тамшы ғана. Ал намаз ол сол мәңгілікте сізді бақыт пен шаттыққа жетелейтін, айтқан кезде Алланың кепілі. Адам жұмыс жасаған кезде ертең күні қыстың қамын жазда ойла деген секілді, жазда қазір мінекей көктем кіріп жатыр, жерді тырмалап, бана тіршілікті жасап, қолды сыбанып, қыста жасай алмайтын тірліктерімізді қазір кірісіп кеттік. Айлық демалысымды алайын, тірліктерімді жасап қалайын деп барлығы не істеп жатыр? Тырысып тырмаштанып жатыр. Тіршіліктің көзі үшін. Бірақ бұл уақытша өмір. Алланың берген уақытша өмірінде адам барлық нені жасап қалып жатыр. Зәулім сарайларды салып жатыр. Бірақ ода тұра ма, тұрмай ма белгісіз. Бұрынғылар 1000 жыл өмір сүрген екен. Сонда неге далада жатсын десе, 1000 жыл өмір сүрем ғой, не қылам ол үйде деп айтады. Жүрегіңіз керемет, кең пейіл адам шығарсыз. Бірақ намазыңыз түгел емес па? Сіз одан өте алмайсыз. Ары қарай. Өйткені алдыңызда бірінші намаз тұрады сұралуға. Намазыңызды бірінші түгендеп алады сіздің, одан кейін барып қарайды, қандай адам екеніңізді, қалай өмір сүргеніңізді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Ахметтен жеткен хадисте былай дейді: пенденің қиямет күнінде алғаш есепке тартылатын ісі оның намазы деген. Ұлы Раббымыз Аллах Тағала ертең күні айтады екен құлдарына біле тұра: мына құлымның намазын қараңдар. Яғни мұндағы парыз намаз айтады. Сол намаздары, парыздары түгел ме, соны қараңдар дейді екен. Егер түгел болатын болса, солай жазып есебін толық береді деген. Барлық пайғамбарлар намаз оқыған өздерінше. Бұл пайғамбарлардың сүннеті намаз. Және біздің Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламның бізге қалдырған мирасы. Өйткені дүниеден озардың алдында адам не істейді? Ең жақсы нәрселерді, ең керекті, ең маңызды болған нәрселерді айтады. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам: намаз оқыңдар, намаздарыңа берік болыңдар, намаздарыңды барынша дұрыс орындаңдар деп айтып кеткен. Өйткені адамның соңғы сәттерінде ең маңызды әңгімелерді айтады. Өйткені намаздан артық, намаздан ұлық нәрсе жоқ біз үшін, пенде үшін. Сол үшін «Ваъмур ахлака бис-салати вастабир алейха» деген аят бар. Отбасыңды намазға бұйыр да, оған сабыр ет дейді. Сонда неге сабыр етем десе, ұдайы айт. Намаз оқыңдар. Бір рет айтып қойдым болды емес. Намаз оқыңдар, намазға тұрыңдар деп айтушы бол әрдайым. Өйткені ертең күні біз қол астындағыларымыздан міндетті түрде сұраламыз. Құрметті ағалар.